назарларыңызда бюро. алматы облысында балалар үйінде тәрбиеленіп кейін шаңырақ көтерген жас отбасы қайырымды жандардың көмегіне зәру жастайынан жетімдік көріп үкіметтің қарауында өскен жастардың өз балаларын асырауға шамалар келмей жатыр жетімдіктің дәмін өте ерте татқан жігіттің балалық шағы балалар үйінде өтіпті сүйіп қосылған жары да жетімдер үйінің түлегі бес жыл бұрын бас қосқан жастар ауыл жақта жұмыс табылмағасын қалаға күнкөріс үшін келген бірақ әлі күнге отағасының тапқаны нан шайынан артылмайтын көрінеді жұмыс істеймін ә, стройкада мынандай ә, шапашка жұмыстарда майда шүйде енді тапқан табыстың бәрі квартираға кетеді балалардың тамағына жаңағы памперс нелеріне кетеді ақша жетпейді кішкентай назымның ана сүтін ембегеніне де екі ай болыпты өйткені жас босанған келіншек жарытып ас ішіп сорпалана алмаған соның салдарынан омырау үстіде тартылып қалыпты та ел ішінде отырып аштықтың ащы дәмін татқан жас отбасының мұндай күндерге де еттері үйреніп кеткен құр сорпаны мысалы сорпаны құр макаронның өзін қайнатып ішеміз сл оның өзімен де мысалы сүт шықпайды ғой оңайлықпен питание берейін балаға ақша жоқ бізде мысалы питанияға ақша жетпей қалады кейбір кезде прима беріп мына кішкентай үш қыздың анасының да арманы аса асқақ емес тек балапандарының өздері секілді жетімдіктің күйін кешпегенін балаларына басқа балалар секілді тәттінің бұйырғанын ғана тілейді оңай емес әрине балалар үйінде өскен жұрта ата анасы бағып жатыр ғой бізді бізді ата анамыз өйтіп өспесін мен сияқты тамақсыз қиналып көшті өтпесінші деймін ғой әрине менде жас отбасы өздері пәтер жалдап тұратын ауылдық әкімдікке жер кезегіне де тұрып қойған осы мекенжаймен балаларына тиесілі жәрдемақыларын алып жүр Осын енді әлеуметтік жағдайына байланысты өтінішін қабылдап тіркеуге қойды он жылдан бері қаратай тіркеуде тұр қазір дүйсебаевтар отбасының жер кезегіндегі реттік саны 61, бірақ алғашқы кезекте жетім балалар мен жас мұғалімдерді жермен қамтамасыз етуді қолғалған жергілікті билік өкілдері жақын көндері жас отбасын қуантарлық жаңалық болатын айтып қалды ирина советжанқызы думан Сүйменов, информ отыз бірінші алматы облысынан